Сарыарқа Хумо және бірінші ойын алғашқы минуттан екі команда ойыншылары алма кезек шабуылдарды ұйымдастыра білді. Бірде Хумо, бірде Сарыарқа шабуыл шебінде белсенді болған еді. Бұл жерде мына эпизодта Дмитрий Мальгин шайбаны мұзға басты және Сарыарқаның шабуылы алғашқы голдың авторы Антон Злобин. Бұл жерде я Борисевич, сондай-ақ Саян Данияр нәтижелі пас берген еді, ал Антон Злобин бұл шабуылға осылайша нүкте қойды. Хумо ойыншылары бірден жауап берген еді. Максим Трунев сол қапталдан ұмтылып барып Денис Каратаевтан айласын асырды, бірақ бұл голды төрешілер бейне бақылауға жүгініп бір емес бірнеше мәрте қайталап көріп, тіпті екінші кезеңнің басталған сәтінде ғана жариялаған болатын нақты, яғни соғылған голдың авторын. Енді Борисевич, сондай-ақ Беляев, алдымен Беляев Борисевичке тастады. Қайта серпілген шайбаға бірінші жеткен Беляев бүгінгі кездесуде есепті 2-1-ге жеткізді. Антон Злобин, Александр Борисевич нәтижелі пастың авторы және Кирилл Беляев екінші голды соққан. Есеп осыдан кейін 2-1 болды. Бұдан кейін әлбетте Хумо ойыншылары жүйелі шабуылдар ұйымдастырып Денис Каратаевтың қақпасына соққыларды қарша боратқан еді. Алайда сәттілік, бірде ептілік серік болмады. Сарыарқа шабуылда ара тұра осылайша алға қарай. Беляев бүгін өте белсенді болды, гол соқты, сондай-ақ шабуыл шебінде соққылар жасаған эпизодтар аз болмады. Енді үшінші кезең аяқталғанша, яғни үшінші кезең бойы екі команда алма кезек шабуылдар ұйымдастырды. Хумо ойыншыларына жалпы 5-3 форматында ойнап жақсы мүмкіндік болған еді екінші кезең түгесілер тұста. Одан кейін үшінші кезеңде Сарыарқаға да сондай мүмкіндік болды. Алайда екі команда ойыншылары 5-3 форматында өнер көрсетіп, бұл мүмкіндіктер толыққанды жүзеге асыра алмады. Дәл осындай аздап жарақат алып қалған эпизодтарда болды. Эдгар Сиксна әдеттегідей көк жолақтан асып барып жойқын соққа, қақпалдында қар баласқан сәт, артқа қарай шегініп барып шабуылды екінші екпінмен жалғастыруға мүмкіндік алған еді. Қорғаушылар да мінекей жата жастана қақпаны қорғап қалған сәт. Бұл енді үшінші гол, Борисевичтің соққан голы. Дмитрий Исмагилов өте әдемі пас тастады және Борисевич бүгінгі кездесуде үшінші голды соқты да жалпы кездесудің нүктесін қойды. Үшінші кезең түгесілер тұста әлбетте қақпашыны алып тастап алтыншы ойыншыны қосқан еді. Хумо командасының бас бапкері Евгений Папихин, алайда бұның барлығы өз жемісін бермеді. Қорытынды есеп 3-2, Сарыарқа 11-ші жеңісіне қол жеткізіп отыр. Okay, қорытынды есеп 3-1. Ертең қарымта матч өтеді. Жалпы статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Қақпаға жасалған соққылар 31-де 25, шайбаға талас 26-та 31, бір рет артық құрамда соғылған және айып уақыты 10-10. Қорытынды есеп 3-1.